сөз бостандығы, адам құқықтары, және де саяси босқындар, сосын жер мәселесі, шешімін таппай келе жатқан экологиялық проблемалар бар. Сосын Қытайдағы қазақ халқының сол жақтағы солардың мәселесі көтерілу керек міндетті түрде. Мынау жеті кандидат президенттікке. Енді оларда ойлану керек қой. Жеті адам президент болмайды, біреуі болады. Сондықтан біріне бірі мешайт етпей, кейбіреу өзінің кандидатурасын мен алса дейм. Жалпы Қазақстан өзінің тұрғындарының назарында жүрген әңгімелер көп қой. Соның бәрін шетінен көтере беру керек. Әлеуметтік жағдай, сондай-сондай мәселелер. Халық мәселесі, жалақы, тұрғын үй, сондай мәселелер. А сол көтерілген мәселелер кейін шешім табады деп ойлайсыз ба? Табады деп ойлаймын. Жалақы міне көтеруге, мына жұмысшыларға сонда қарау керек. Сосын не? Аналардың мына жағдайларын көтеру міне қазір шу болып жатыр. Соны қарастыру керек. Өзіңіздің пікіріңіз? Сен айт, айтпа, бәрі бесполезно.